дархандала жобасын көріп отырсыздар. Қазақстанның ірілі сақты қалалары мен ауылдарын шарлап жүргендегі мақсатымыз сіздерді еліміздің таңға жайып сұлулығымен таныстыру. Туған жерге деген махаббат біріктірген қаншама еңбекқор, мейірбан әрі ақ көңіл жандар тұратын елді мекендерге бастар жолдар байтақ жеріміздің бетін шиырлап жатыр. 25 жыл бойы қазақстандықтар елімізді дамытуға жанын сала қызмет етіп, күн сайынғы еңбектері мен өз үлестерін қосып келеді. Алып жатқан аумағына қарамастан, сіз бен біз үшін әрі маңызды дархандаламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Шортанды ауданы Ақмола облысының инвестициялық тартымды өңірлерінің бірі. Ал жаны жайсаң әрі қарапайым жергілікті тұрғындар ежелден еңбекқорлығымен ерекшеленеді. Сондай ақ аудан Астанамызбен шекаралас жатқанымен де маңызды. Дархандала жобасы Шортанды ауданында. Шортанды кенті ауданның әкімшілік орталығы Астана Бурабай жолының бойында Елордадан 66 шақырым жерде орналасқан. 1929 жылы теміржол станциясымен бірге елді мекеннің де негізі қаланған. Ал аудан ретінде 10 жылдай кейін қалыптасқан. Оның жылнамасындағы жақсы кезең алда болса да, бүгінгі күннің өзінде де мақтанары көп. Көрші орналасқан Астананың аумағы соңғы жылдары 10 еседей ұлғаюымен қатар маңындағы аудандардың танымалдығы да арта түскен. Сонымен Шортанды ауданының тыныс-тіршілігімен мұндағы инфрақұрылым және әлеуметтік саланың дамуы мен тұрғындарының тұрмыс жайымен танысуды бастайық. Аудан бүгінде белсенді даму жолында. Ірі кәсіпорындар жұмыс істеп жаңа нысандар салынуда. Ақындар туған жерін жырға қосып әнін арнаса, тұрғындар спортпен белсенді айналысуда. Біз үнемі сапарда жүретін болғандықтан кейде осындай аялдама жасағанымыз да дұрыс шығар. 2 жыл бұрын Шортандыда ашылған қонақүйдің жанындағы фитнес залға спортпен шұғылдануға қонақүй тұрғындарымен қатар кез келген адам келе алады. Елді мекеннің дамуы мен қонақүй қызметтеріне сұраныстың артқанын дер кезінде байқаған жергілікті кәсіпкер қонақүй ашқан екен. Сымбатының сынын сақтауды қалағандарға арналған фитнес залдан басқа, бұл жаңа бизнес жобада саяхатшылар мен іссапарда жүргендер үшін асхана, киім тазалау, конференциялық зал, Wi-Fi желісі сияқты қажеттінің барлығы бар. Случайно я услышал по радио, что қонақүй салу идеясы кездейсоқ пайда болды. Қазақстандағы қонақүй туристік бизнесті дамыту бағдарламасы туралы радиодан естідім. Жұбайыммен кеңесіп қолға алуды ұйғардық. Лайықты объект іздеп жүріп, осы Шортандыдан таптық. Бұл бұрынғы жатақхана ғимараты, біраз қирап бүлінген екен. Қайта қалпына келтіріп, сапалы жөндеу жасадық. Общежитие мебельной фабрики развалины в разрухе. Даму кәсіпкерлікті дамыту қорынан несиені субсидиялау түрінде алған мемлекеттік қолдау жөндеу жұмыстарын аяқтауға мүмкіндік берген. Осылайша кенттің орталығында жаңа 10 жұмыс орнын құрған 13 бөлмеге арналған заманауи қонақ үй кешені пайда болған. Бүгінде қонақ үй жұмыс бабымен немесе демалып келетін шетелдіктердің арасында да танымал екен. Біз туристер мұншама көп келеді деп ойламаған едік. Негізі іссапардағыларға арналған болатын. Қазір шетелдіктер де келе бастады. Ауданға іссапармен келетін болса керек, американдықтар, голландиялықтар келеді. Германия мен ТМД елдерінен де жиі келеді. Шортанды ауданының табиғаты да өте сұлу. Сондықтан да мұнда ұшы-қиырсыз даланың тылсым сұлулығы шабыттандыратын өнерге жаны жақын адамдар көп. 11 жыл бұрын осында Монголиядан көшіп келген суретшімен таныстық. Бала кезінен бейнелеу өнеріне жаны құмар болған нағыз тума талант Бектас Кәрім бүгінде сахна суретшісі мен көркем суретші ретінде танымал. Оралман 2005 жылы мұнда кеп қоныстанған, содан бері осы Шортандыда еңбек етіп келем. Шәкірттер бар, қазір менде бір 10 шақты балалар келіп тұрады, үнемі тұрақты. Қазір 10 класқа келді, Нұрия деген бір баламыз бар, керемет мықты салады. Суретке деген ынтасы, о баланың талантысы ерекше. Қазір мына тұрған қабырғадағы суреттердің көп сол баланың сызған суреттері мына бірі. Суретші майлы бояумен, акварельмен жұмыс істейді және ерекше бір материалдан кәдесыйлар жасайды. Соңғы бір 2 жыл болды, міне бір малдың сүйегінен жаңағы бейнелер жасап, сол сүйекке ойып, сол көне тарихи өзіміздің енді қолөнер тарихи нелерден таңба бейнелерді сол сүйекке түсіріп, соны арқырата насихаттау
жолында кішкене жұмыстар жасап жүрмін. Жергілікті газеттің ақын жанды бас редакторымен де танысудың сәті түсті. Ақынның айтуы бойынша Шортанды ерекше өңір, ал халқы еңбекқор әрі отансүйгіш келеді. Нина Малюга поэзияны бағалай білетін көптеген журналистерді тәрбиелеп шығарған. Бүгінде ақынның патриоттық лирикаға толы бірнеше өлеңдер жинағы жарық көрген. Над поселком нашим голубое небо, а в полях раздольных колос полон хлеба. Руки золотые тружеников наших землю дорогую делают все краше. Стоязыкий край мой, хлеб ты мой и песня. По одной дороге мы шагаем вместе, и казах, и русский, и поляк, и немец повторяем с чувством, шортандинцы всеми, мир вам, наши гости. Долгих лет вам, люди, пусть нам в наших буднях радости прибудет, и за дастарханом, за столом богатым говорить мы станем лишь о том, что свято. Родине и мире, будущем и детях нет важнее темы этой на планете. Мы родному краю кланяемся в пояс, и об этом песня наша в полный голос. Лирикадан іске көшейік. Шортанды өнеркәсіптік кент ретінде белгілі. Мұндағы кәсіпорындардың бірі полиэтилен өндіру зауыты 1996 жылдан бері жұмыс істейді. Бүгінде жұмыскерлерінің саны 37. Зауыт адам еңбегін біршама қысқартуға мүмкіндік беретін заманауи технология мен жаңа жабдықты пайдаланады. Кәсіпорында пакеттерді орап қаптаумен айналысып, немесе жабдықтардың бояуларын ауыстырып жүрген санаулы адамды ғана көресіз. Барлық станоктар толығымен автоматтандырылған. Біз бұлып түйу пакеттерімен орамдағы пакеттер, сондаяқ ілмекті пакеттер, қоқыс қарналған пакеттермен техникалық үлбір шығарамыз. Өнімдерімізді Астана мен Ақмола облысына, солтүстік Қазақстан облысына және Астананың маңындағы қалаларға жеткіземіз. Өндіріс көлемі жылына 1,5 тонна. Компанияның дамуында даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы жүзеге асырылатын мемлекеттік қолдаудың маңызы зор. 2012 жылы өндірісті кеңейту мақсатында компания жалпы алаңы 2000 шаршы метрден астам ғимаратты сатып алып, осындай үлкен зауытты салған екен. Жөндеуге және жаңа жабдық сатып алуға 78 миллион теңге кредит алған. Жоба Ақмола облысының индустрияландыру картасына кіреді. 2014 жылы 400 миллион теңгеден астам сомаға 1000 тоннадай өнім шығарған. 2015 жылды да жоғары көрсеткіштермен аяқтаған. Биылғы жылы да жоспарды орындауды көздеп отыр. 2010 жылдықтағы өнімді жұмыстың арқасында компанияның жыл сайын жұмыс істеп келе жатқан тұрақты клиенттері де бар. Бүгінде тұрақты жұмыс істейтін 40-қа жуық компания бар. Үнемі бұл компаниялармен жақсы қарым-қатынасымызды, сондай-ақ өнім сапасын сақтауға тырысамыз. Әрине, компанияны дамытуға да көп көңіл бөлеміз. Полиэтилен пакеттерін басып шығаратын станоктар газет станоктарын еске түсіреді. Міне сурет салатын трафареттік баспа, ал мынау бұйым түсінің қанықтығын айқындайтын бояу. Мұндағы жаңа ғана басылып шыққан газет емес, полиэтилен пакеттер бумасы. Оларды буып түйіп, әрі қарай сатуға жөнелтеді. Күн сайын азық-түлік не киім-кешек сатып алғанда, тіпті қонақтан сарқыт әкелсек те, әртүрлі пакеттерді пайдаланамыз. Бұл зауытта күнделікті тұрмысымыздағы ұсақ-түйекті оңайлататын осындай полиэтилен пакеттердің жасалу құпиясына қанық болдық. Алдарқандала сапарын әрі қарай жалғастырады. Келесі аптада жүздескенше.